Сәлеметсіңдер ме балалар? Ана тілі 1-ші сынып 99-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы сөйлеу әдебі деп аталады. 1-ші жаттығу өлеңді тыңда. Құттықтаймын ана туған күніңмен. Нұрын төккен маған шуағымсың сен. Айналайын ана қуанышыңмен. Шаттандырған мені жұбанышым сен. Құттықтаймын сені туған күніңмен. Өлеңнің авторы Мұқағали Мақатаев. Өлеңді бәрін қосылып әндетіп айтыңдар. Ақын анасының туған күнінде тілегін өлеңмен білдірген. Сен де тілегіңді өлеңмен жеткізіп көр. Құттықтау өлеңмен де, қара сөзбен де айтыла береді. Балалар, бұл өлеңді сендер білетін шығарсыңдар, я? Олай болса, қанеки балалар, бірге осы әнді шырқап көрейік. Кеттік. Нұрын төккен маған шуағымсың сен, айналайын ана қуанышыңмен. Шаттандырған мені жұбанышым сен. Құттықтаймын сені туған күніңмен. Керемет балалар, өлең сондай өте әдемі әрі әсерлі ән екен. Аналарыңның туған күнде осы әнді шырқап берсеңдер, аналарың қуанып қалатын еді. 2-ші жаттығу анаңның немесе досыңның туған күніне құттықтау хат жазып көр. Үлгі. Анашым, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Тілек білдіруші қызыңыз Дина. Балалар, міне осы үлгідегідей анаңның немесе достарыңның туған күніне құттықтау хат жазып көріңдер. Анашым, сізді бүгінгі туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Тілек білдіруші ұлыңыз Аңсар. 3-ші жаттығу ашық хаттарды кімге жолдайтыныңды сәйкестендір. Балалар, бірінші бізде суретте тұрған 8-ші наурыз деген ашық хаттыр. Оны әжемізге сыйлаймыз. 2-ші ашық хатты досымызға сыйласақ болады. 3-ші ашық хатты ұстазымызға, 4-ші ашық хатты анамызға сыйлаймыз. Ал балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бұл сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Осы видеоға лайк басып, каналға да тіркеп кетуді ұмытпаңыздар. Сол кезде алда шығатын сабақтарды оңай бірден тауып алатын боласыңдар. Назарларыңа рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.